кішкене бір кездесу болды сондай. Түнде как раз кеше Алматыда жаңбыр жауды, жердің бәрі жылтырап, бір асфальттардың барлығы әдемі көрініп, серуендеп те қайттық, әңгіме де айттық, киноға да кірдік, эмоция алып кішкене кинодан. Бинур, сізге қалай болды? Бәрі керемет өтті өте. Бәрі ұнады. Енді былай ғой, сіздер бір-бірлеріңізді сырттай бақылаған емессіздер, таңдаған жоқсыздар. Тек қана Нұрдәулет, сіз сырттай көрдіңіз, бір-екі рет эфирге келгенін көрдіңіз, басқаша білмейсіз. Сіз Бинур жайлы не ойладыңыз бұған дейін, және танысқаннан кейінгі ойыңыз бір расталды ма, әлде басқаша қыз екен деген сияқты ойда қалдыңыз ба? Ашып айтып берсеңіз. Негізі тура өзім ойлағандай. Мен білдім, кішкене тұйықтау болатын, сәл тұйықталды, енді ашылмады да. Ол бірінші кездесуде бәрі болады. Мен өзімде бір танысқан кісімен бірден ашыла кетпеймін. Бір уақытта өте келе, сосын барып бір әңгімелер айтылып деген сияқты. Кеше мен ғана бір сөйлеп оттым, сұрақтар қойып оттым. Бинур жақтан тек жауап беріп, барлығы дұрыс па деп, мен бір нәрсе дұрыс емес, ұнамай қалды ма деп қайта-қайта сұрап отырдым. Барлығы жақсы деді, барлығы ұнады деді. Гитарамен ән айтатын жігіттер ұнайды деп айтты. Сөйтіп ұнайтын қасиеттерім. Көп сөйлемеді дейсіз, Бинур, ыңғайсыздандыңыз ба? Әлде өзіңіз жаңағы бірінші кездесу ғой, сәл бақылайын дедіңіз бе? Бірінші кездесу үшін сол аша алмадым өзімді. Бірақ негізі қалай, сіздің көзқарасыңызға Нұрдәулет қандай? Өте сабырлы, қызды сыйлайды, романтик өзі керемет вообще. Маған өте ұнады. Сізге қатты ұнады, бірақ сіз еш нәрсені артық көрсетпеуге, артық сөйлемей, бірінші өзін бақылайын дедіңіз, Сылаған болып тұр ғой, былай айтқан кезде. Енді Баласахан бірінші алдында эфирға келгеннен кейін, шыққаннан кейін кездесе алмадық, өйткені менде бір мәселелерім болып қалды. Оның барлығын Бинурдың өзіне түсіндіріп айтып, үйге барғаннан кейін хабарласам дедім. Сәл кішкене кешірек болса, үйге барып, телефон арқылы сөйлестік. Переписка емес, кәдімгідей даусымызды тыңдап отырып. Енді көп әңгіме айттық, бір сағаттай әңгіме айттық телефонның өзімен. Сосын ба бір айтылатын әңгіме болмады да, телефон арқылы барлығын сұрасып, білісіп алдық. Сол үшін бір киноға апарғаным бар. Киноға барғанымыз бар. Жәнібек? Баласахан? Алишер? Негізі енді жаңа эфирдің басын байқаған шығарсыз, бойдың әңгімесі болып жатыр, анау-мынау. Енді мен байқаған, кішкене Бинурдың бойы сәл ұзындау екен да. Енді сіздің өзіңіздің көзқарасыңызды айтып берсеңізші, нақтырақ. Бой енді қатты рөл ойнамайды ғой негізі, Жоқ. Бәрі нормально, бәрі нормально. Болды, Шерхан түсінсе болды, сондай жатқан ғой. Кеше негізі бой туралы биік өкшелі сияқты, Иә. Көп сантиметр, менің ойымша, 12 сантиметрдей бар сияқты. Кәдімгідей бар екен. Енді былай ғой, кеше сұрағам негізі бой жайлы, сен бойың қанша деп. Сол кезде негізі екеуміздің бойымыз бірдей екен. Енді каблук болмаса, менде еще андай бір табандар қалың емес, андай жай киемін ғой. Өйткені өзім бойым ұнайды да, әйтпесе менде комплекстап биік киіп алсам болады ғой, Әлшер сияқты ша. Деген сияқты ғой енді. Солай Баласаханым, өте күшті кездесу болды. Кинода отырып біраз күліп те алдық. Бәсе, Әлшер биік көрінесіз басқаларға. Ана аяғынан шешсе бірдей бізбен. Өзінше бой. Еще жүн нәскимен кем ғой мен. Коробка салады еще астына оның. Жоқ қоймайды екен мен. Жақсы. Айжан? Осы жерде қыздарға айтып кетейінші, Баласаханым. Бинур, қош келдіңіз. Рахмет. Қыздар көбінесе енді бойға алданып қалуы мүмкін осы жерде. Өйткені мен өзімде де бір сондай бір қызық жағдай болған. Бойы қысқа бір жігіт кезінде, мектеп кезде, студенттік кезде сондай бір қатты бір сөйлескісі келген мен. Бірақ мен өзім қашып, сол кезде бойы Нұрсұлтан сияқты жігітпен сөйлесіп кетсем ғой. Сөйтіп ана жігіт енді айтады жаңағыдай, жоқ, мен жаңағыдай енді бәрін көрсетеді ғой. Енді бойы ұзын мен бойы қысқаның екеуінің айырмашылығы, бойы қысқаны все-таки таңдау керек, өйткені жаңағы жігіт кейін өзі дәлелдеді, что бойы қысқа жігіттер бәріне жаңағыдай жететіндігін өмірде. Сондай жетістіктерге жетті. Баласахан. Сондай. Болды, бойын әңгімесін қойықшы болды. Мен соңғысы айта салайын енді. Мақтанғандай емес, Баласахан негізінде мен осы жерде краш дегенді қаншама бойы ұзын жігіттердің арасынан алдым. Ханзадалықты қаншама бойы ұзын жігіттердің арасынан алдым да. Болды ғой, болды. Қолдан келіп тұр, ми істеп тұр,
күш бар деген сияқты болды бой ештеңе Нұржан негізі Айжан миы өте қатты істейді балауса ханым ше. Неге? Жайлап әңгімемен үйкеп әкеле жатыр ғой Жәнібек ағама қарай ше. Ja, бой кішкентай негізі бой кішкентайларда нормально бола береді деген сияқты қылып отыр ғой бұл кісі. Жәкеңді әйтеуір жымың етіп, Жәке өзіңіз бірдеңе деп жүрсіңіз осы орайда. Күлімдеп қалды ойпырмай. бәсе жұп болып бірге отыр едіңіздер. Сторисқа да бірге Нұржан Ақерке, Бекзат Индира, Жәнібек Айжан. В общем, Шерхан құлағын алтын сырға түсіндің ғой, в общем, не, Шерхан, не? Бойы қысқалар қандай екен, көрдіңдер ғой, не? Біліп жүріңдер. Мақтап қал. Жоқ, рахмет, дұрыс айтты негізі. Сізде бір арқаңыздан жүк түскендей бір. Деп қол басында бет келе жатты да, мен жамандайын деді ма деп, сонында айтты бір көтеріп жіберді. Ақылыңыз екен не? Иә, аяулым. Сәлеметсіз бе, Бинур? Мен мына жерде Балауса ханым не көріп тұрмын. Бинуржан айтып жатыр да, бірінші кездесуде өз-өзімді ұстандым деп, бұл қызға тән жақсы қылықтың бірі. Осы жерде енді алдында бізде бір қыз болды ғой, бірінші кездесуден ақ еркелетіп, қолынан ұстап кетіп, сол қыздарға бір құлағына алтын сырға осындай бір қыздардан үлгі алатын қыз екен. Енді сізге сұрақ қойғым келіп тұр, Бинур. Бұйырса, егер де ата-анаңыз барлығы қарсы болмаса, қанша уақытта тұрмысқа шығып кетуге дайынсыз? Қалай жауап берем білемін. Енді көреміз, енді уақыт көрсетеді. Бәлкім өзіңіздің қалауыңызды айтсаңыз болады. Бәрібірде енді әрине ғашық болып, мен осы адам менің адамым деп сенімді түрде тұрмысқа шығып кететін де кездер болады. Бірақ дегенмен дәл қазіргі өзіңіздің ұстанымыңыз бойынша мен әлі де бір жарты жыл сөйлескім келеді, немесе бір жылдай жүріп, содан кейін тұрмысқа шыққанды жөн көрем деген сияқты айтып жатады ғой әртүрлі. Иә, солай деп ойлаймын. Бір-бірімізді жақсылап танып, содан кейін үйленіп. Баласхан, мен Жаңа айттыңыздар ғой, кинода күлдік, жыладық деп. иә Балауса Сол ханым кім жылады? Сіз бе жылаған, Бинур? қыз болғаннан кейін енді қыз жылады. Мен өз-өзімді ұстадым. Қыздың қасында жалғыз өзім отырып көрсем жылап қоятын ана киноны көргенде ше. Жоқ енді бәрібір ғой енді кино эмоция, киноны сол үшін көреміз ғой, эмоция алу үшін. Еше қарап отырсам бүйтіп отыр, білдіртпей жылап отыр ғой ше. Иә, жүрегі жұмсақ, солай шығар. Мен әлде басқа нәрсе болды ма деп ойлап қалғаным ғой. Балаусан, мына жақта аяулымға мен қарсы шығайын деп отырмын. Сен басқа қыздар құлақ қабыс деп отырсың ғой. Бұл қыз наоборот бірінші кездесуде бесейісіп амандасып отыр ғой. Мысалы біз алдында кімнің Аиданың қол ұстасқанын жерден алып жерге салдық қой. Ал бұл жерде бірінші кездесуде екеуі бет сүйісіп амандасқанға сен қалай құлақ қабыс деп айта аласың? Айта кетейінші, өтініш, енді мені түртіп айтып кетіп жатыр ғой. Негізінде енді бірінші кездесуде ашылып, енді өзімнің болмысым сондай болғаннан кейін ашылып сөйлескен жақсы шығар. Чем 101 роза сұрап ресторанға апармағанда ренжігеннен қарағанда. Осы жерде Балауса ханым жауап бере жіберейін. Енді мен 101 роза сұрасам, демек мен соған достойная қызым. Ол менің самооценкам. Өзінің самооценкам төмен болса, маған атылып қажет жоқ. Хорошо, Аида, сен солай бірінші кездесуде біреудің қолын ұстап, оны еркелетіп жүре бер, ол сенің деңгейін. Екеуін қоя беріңдер, жарайды, потом сөйлесе аласыңдар. Мен нағыз түсінбей тұрмыншы. Саған ерсе емес па? Бірінші кездесуде бет сүйіп. Ол маған да неожиданно болды. Сіз что-то вообще маған агрессияңыз ұрып. Жоқ, агрессия емес, мен сізге жай сұрақ қойып отырмын, сол сұраққа жауап берсеңіз. Жоқ, ол жерде бар ғой, андай бір конкретно бетінен сүйіп тұрған емес, болады ғой бір бүйтіп амандасу дей салатын. Сондай амандасу да? Балауса ханым, айта кетсем болады ма осы жерде диасқа? Тыңдап сөйлейік бір-бірімізді, Ринат. Саламатсыз ба Балауса ханым, әдеттегідей құлпырып тұрсыз.